Ақындық өнер жаратқан иеміздің адам баласына берген сый екендігінде еш дау жоқ. Осы сөзді аузымызға алғанда, ғылым мен ақындықтың қос тізгінін қатар ұстап, жыр маржанын шашып жүрген талантты ақын Бауыржан Қарабековтің есімі тілімізге орала береді. Бауыржан Қазақ политехникалық институтының түлегі. Еңбек жолын инженер болып бастаған жас маман, Мәскеу энергетика институтының аспирантурасын бітіріп, техника ғылымдарының кандидаты атанды. Ол сондай-ақ Германиядағы Гамбург университетінің докторы. Қазақ поэзиясында өзіндік қолтаңбасы бар ақын Бауыржан Қарабековтің өлеңдері 1990 жылдан бері жарияланып келеді. Қаламгер Мағжан Жұмабаевтың, Сәбит Мұқановтың 100 жылдық, Қасым Аманжоловтың 90 жылдық мерей тойына арналған жыр мүшәйраларының жүлдегері. Қазақ әдебиеті газеті жариялаған бір өлеңнен білінер жабық жыр бәйгесінің бас жүлдегері атанды. Қызылдың ауыл құмында, құмдағы жазулар, шәкәрім дастан атты жыр жинақтары жарық көріп, өлең сүйетін оқырманның ыстығы ықыласына бөленді. Шығармашылық жетістіктері үшін Бауыржан Қарабековке 2012 жылы халықаралық Алаш әдеби сыйлығының лауреаты атағы берілді. Ғылым жолы дейтін тар жол тайғақ кешулі, өте бір аласапыранды, өте бір мұқият отыратын, жаныңды жейтін, азапқа салатын, мехнатқа түсіретін жол. Соған солай бола тұра, ол өнерге де өзінің жас кезінен, бала кезінен бойына сіңірген өз арманын еш уақыт ұмытқан емес. Соны жүзеге асыру үшін сол неміс жерінде жүрсе де, Петербургда жүрсе де, немесе ғылымның қатпар-қатпар жолдарында жүрсе де, жобаларды жасауға қатысса да қаншама ғылыми, солардың бәрінде де бәрібір ол өлең тастаған емес. Өлең оны тастаған емес. Өлеңсіз ол өмір сүрген емес. Өлеңді онсыз өмір сүрген емес. Оның бүкіл бойындағы өлеңнің негізгі тақырыбы да ең басты мен қалдырмай оқып жүрген адамның бірімін, осы құмның стихиясы. Ол мынау дәл қазір мен Бауыржанды өзі бір осы жердің түзгені сияқты, осы жердің бір жыңғылы сияқты, осы жердің құмның бір сексеуілі сияқты, соншалықты қатал табиғатта тамырын тереңге жіберген бір өсімдік сияқты Бауыржан солай қабылдап тұрмын. Ал құмның бір кереметі, құмның бір ғажабы, бұндағы өсетін өсімдіктердің бір тәнті ететіні, бұл қай өсімдігі де, түзгені де, жыңғылы да, сексеуілі де тамырын тереңге жібереді. Тамырын тым тереңнен алып өзі содан қорек табады. Сондай, ал ондай адамның сөзсіз, ондай өнердің, сондай тамырын тереңге салған өнердің ғұмыры да ұзақ болады. Ол кезген уақытта жалт етіп көрініп, жалп етіп өшіп қалмайды. Лап етіп жанып, онан кейін қайтадан жоқ болып кетпейді. Сондықтан да мынау мен бұның өлеңдеріндегі соншалықты ыстық ықыласы, туған жерге деген, туған елге деген керемет бір ылтипаты, ізеті, инабаты, соншалықты айтқан кезінде, тіпті кейбір кездерде тіпті сондай бір 17-18 жастағы бала айтып атқан әңгіме сияқты естіледі. Соның бәрі өйткені сол соншалықты мынау шөбіне қызға ғашық болғандай ғашық болады.
Қызылдың ауыл құмында сексеуіл өскен түздерде, қуанышымда, мұңымда, шағылда қалған іздерде. Байланған көкте қызыл күн, сәулеңе кезім шөлдеген, құмында ауыл қызылдың бесігін қызыр тербеген. Сағымды кезді сағындым, алыста қалған арманай, шабытты шағы шағылдың, жалдарай, қайран жалғанай. Тірлікте мынау күйкалаң, көңілді кейде мұздайма, бұрымы белін сипаған, балдырған бала қыз қайда. Еседі самал еседі, дүние тұнып тұрғандай, шағыл мен сағым көшеді, жөн күліп көшкен жылдардай. Таңменен қызыл таласып, шығамыз қызыл жалдарға, ал қызыл жеден алаулап жүзің арманға. Алаулап жүзің бала қыз, қарадың сонда сенеге, алыстап кетсе арамыз тағдырдың сейпендеге. Жетерміз талай тілекке, тірліктің тойы тарқамай, ақ жүзі қалған жүректе, қайранда менің қалқамай. Шілде қызды күн, күйдіріп шағыл табанды, қызығым болған қыз бұрым оятып кетті санамды. Бақбақты белде жүгіріп, көбелек қуған секіріп, жылдарға жүрем жүгініп, біреуге бәлкім өтірік. Жыр жазсам өзге күйгендім, белдерден астық талай біз, бұрымын сонда сүйген күн, арайда жүзі арай қыз. Қырлардың гүлін тере біл, көгімді көк бұлт торлама, өлең болып кетті сол өмір, ақым болып кетті сол бала. Бұрымды сол қыз күйіме, қосылған мәңгі күйсінді, аруана бауыр дүнде, ботасын көріп есінді. 40 күн шілде қызыр күн, нәсібін талай тергізді, құмындағы ауыл қызылдың, ұмыта көрме сен бізді. Қайтайық енді ауылға, шағылдың күні қайнады, басады бізді бауырға, жалдары терең сайлары. Жылатып жанды жанарың, кеудемді түртіп кетті үміт, именіп саған қарадым, арқамды күнге кептіріп. Бойыма шуақ тезеріп, көрдің сен бәлки көрмедің, бүлдірген ерінің кезеріп, шөлдедің, мен де шөлдедім. Ауылға талай келерміз, туған жер төсін ырым ғып, шегенді құдық сенен біз, су емес зәмзәм сімірдік. Шағылды кезіп шарқ ұрам, жалдардан талай асамын, көңілімді қалай толтырам, шөлімді қалай басамын. Көңілді кейде қыздырар, сапарға талай сайланам, сезімді әлі шыжғырар, қызылдың құмай қайнаған. Шағылда шағыл құм сені сағындым, тарылмас жерде тарылдым, жарылмас жерде жарылдым. Шыныдай кейде шағылдым, қасыңнан сенің табылдым, ағынды судай ағылдым, арзан ойлардан арылдым. Жастық шағымның белгісі сенсің, сағындым. Шағылда шағыл құм, толқында толқын құм, айғағы болдың сол күннің, басы да болдың толқындың, жанымды нұрға толтырдың. Белесте белес құм, өзіңмен талай кеңестім. Басынан өттім белестің, ұмытқан сен емеспін. Қайранда қайран құм, тас қайрақ болып қайралдым. Талайын көрдім сайранның, дүния саған қайранмын. Қайранда қайран құм. Мұң боп кештім мұнарды, түн боп кештім тұманды. Тастай алмай бұл жырды, бастай алмай бір әнді, көңіл құрғыр күмәнді.
мұңды сүйді мұнарым, таңнан медет сұраған, көз алдында бұғалам, сарыарқаның сайында сары гүлдер жылаған. Көктем ұшты көңілден, тылсым күлер төгілгенде шегінген, қызыл құмның төсінде қызыл гүлдер егілген. Ағаштарға бір шығып, толқыдықта тыншыдық, таңнан сайрап жыршымыт, ұстараның жүзіндей мұң құбылған тіршілік. Сия гүлін сыйлағандай сіңірген, боз ботасын аймалайды боз інген, көктем құсы қайтарылған қиқулап, ой кешемін өңірден. Өндір күндер өріледі өрімдей, балдай тәтті бүлдіргеннің бүріндей, келіншек боз қырқаларға келушең, қыз біткеннің үріндей. Қызыл арай күрең шайдай ашылған, күміс шолпың алты қырдан асырған, қоңырғылатқан қойнауынан жылдардың асқақтаған асылан. Шаттығымның шертіледі пернесі, күй көмбесі көкейімді кернеші, шанағынан домбырамның шарықтап, тереңімді тербеш. Қысқы кеште ысқырады ызғырық, Қарағашқа қайта келдім із бұрып, жастығымның жаурап қалған жарығы көңілімді қыздырып. Сол бір елес көңілімде жүрменің, сыр өзенінің сырын естіп гүлдедім, қолым бұлғап шақыратын секілді, сырғанақтай сырғып кеткен күндерім. Сағым күнде сағындырған сырлары, сары қызбен сырғанағам сырғалы, құлдырап бір Қарағашқа жеткенде жан жүрегім жырлады. Жырақ күннен бастау алған жырбасы, сырғып өткен сырларының сұлбасы, әніміздің жалғанғандай әуені, сары қыздың сарғайғандай сырғасы. Содан бері келген талай көктемдер, өткел бермес өткел берді өткелдер, сары қызбен сыр айтысып сырғанап, сырғи осы болып жеткен жер. Сен сұлу қыз, мен болғанмын талап тұл, арманыма арна болған алап бұл, қайта келдім, қасиетті Қарағаш, қазыналы қария боп қарап тұр. Сол бір күнде жанда жарық бар еді, аппақ еді аспан мен жер әлемі, сыңсып салған әуенінде аққудың әдемі-дау, әдемі, қонышынан қайыратын етікті, қай қиырға қарабала жетіпті, балалықтың бәйтерегі Қарағаш бел қорап кетіпті. Көңілімнің көккемерін жіргерсе, жайқалармыз жапанда өскен гүлдерше, қайта көктеп кетер мекен Сарағаш, сырғалы қыз ақын бала бір келсе. Естелік жыр еріп түсті елестен, достар қайда тайқұлындай телескен, арман күндер жүйріктердің бәйгесі айдарынан желескен. Өмірінің өзегінде өрің өлімі, өрім күнім өріңдей жүр өреді, кәусар бұлақ зәмзәмінен сімірген, талшыбықтай тамырларым көбеді. Қырдан қашқан түлкідейін қаштарман, асқақтадық асқардан, сары қыздың жанарында жас қалған, қасқа жолда Қарағаштан басталған. Қарағаштан басталғанда жарығыз, аппақ сүттей аппақ еді арымыз, сағым қуып сайға сіңіп кеттің бе, сары қыз. Түлкі уақыт алдайды арбайды, ақындардың жанында жүр бар қайғы, сары қыздың сағынғанда сырғасын, сырым менің сыбызғы боп сарнайды. Сыбызғы боп сарнағанда сырларым, көкірегімнің қыл пернесін тыңдадым, қасқа жолдың бойындағы Қарағаш, ұқтырғандай мұң барын. Сол сезімге адам түгел қаламмас, сары қызды сағындырдың қаламқас. Жастығыма кетсем бекен жүгіріп, жалаң аяқ, жалаңбас.
жаңғақ сатқан келіншек, қыз күнінен білетін бір келіншек, 18 жыл базарда тұр келіншек, тағдыр дейді тұрмысты тайғағы көп, жарар еді тірлікте бірге жүрсек. Өмір мынау талайды қанға қызатқан, бардаң сатқан базар бұл ардаң сатқан, келіншек тұр кешегі кербес сұлу, бұрышында сөренің жаңғақ сатқан. Сағым күнді білмеймін сағынама, құлағында көмескі үні ғана, тіршіліктің сан тарап жолдарында жаңғақ сынды ғұмыры шағалама. Күрсінтті күн қайтейін зарлаттайын, желмен ұштың желпілдеп қаңбақтайын, қасиетің сатылып кетті бәлкім, өзің сатқан келелеп жаңғақтайын. Тамылжаған ән қосып таңдарыңа, асу іздеп кетіп ең арманыңа, күні бойы көр жермен сауда жасап, үмітіңді жалғадың жаңғағыңа. Қыз едің ғой бір кезде балаң оңды, көңіліңе білгенім алаң енді, сезімімді қалайша жеткіземін, жаңғақ сатқан келіншек саған енді. Айтумапты байқасам шалқасынан, сарымайды айырып тортасынан, біздің жолдар қырлардан барадасып, жаңғақ сынды жарылған ортасынан. Мысық аспанымда ақ бұлттар барады ұшып, керегесін қашанда бақыт керген, немересін сүйеді ана құшып. Ақбоз үйдің маңайы дүбіреді, шаңырақтың түндігі түрледі, жусан исі бұрқырап жазирадан шымыртияқ қозлақ жүгіреді. Басымдағы балдәурен бақ күнбеді, сенен кеттім білмеймін таптым нені, алақан аспанға жайып салып, тербеледі алқаптың ақ гүлдері. Ақ гүлдері алқаптың тербеледі, желгемені қалдырып селгемені, ақ гүлтерген аймаңдай ақ құбағыз, ұмыт алмай жүрсің бе сенде мені. Күн артынан білемін күн келеді, шалғай болды бүгінде іргедегі, ақ гүлтеріп алыстап кеткен шақтың, жаутаңдаймын болар деп бір дерегі. Тіршіліктің сан кезіп арай бағын, ақ гүлге ұқсап барады самайларым, қырдан асқан керуенге ілескенде, қайта-қайта артыма қарайладым. Соншалықты бір махаббатпен өмір сүретіндігі жас баланың. Сондай ол біз қасаңбыз, ал Бауыржан соншалықты нәзік, соншалықты жұмсақ, соншалықты ірі бола тұра. Бауыржан осындай оның қасында жүрген адамдардың бәрі де осы құмның адамдары, құм мінезді, сондай шайылып, төгіліп, аңқылдап, желде кәдімгі бар өзінің құласын жайып соғатындығы, сені аймалап, жан жағынан үйріліп келіп сүйіп жатқандай болатындығы осы менің мерейімді тастап мәртебемді көтеріп тұр. Бауыржанға айналайын енді, осы поэзиядағы өмірің ұзақ болсын, осы құмның өсімдіктеріндей болып тамырың терең кетсін, бар бол дегім келеді. Жаратқан еміздің берген үлкен бақыты болар. Есімін талай батыс ғалымдар мойындаған Бауыржан Қарабеков әлемнің көптеген мемлекеттерін аралап, дәмін татты, жанына жақын достар тапты. Қиындығы мен қызығы қатар жүретін, ғылым саласында көптеген жетістіктерге жете жүріп, қазақтың көрнекті ақыны, Қазақстан мемлекеттік сыйлығының лауреаты Темірхан Медетбеков ағасы айтпақшы, қолынан қаламын бір тастаған емес. Ақын үшін дүниеде қызылқұмнан асқан қасиетті атамекен, жер жәннаты жоқ. Бауыржан қолына қалам алғалы бері кіндік қан тамған туған жері Қызылқұмды, оның табиғатын, аузын ашса көмекей көрінетін ақ ниетті адамдарын әсем жырларына арқа өтіп, тұнып тұрған сағынышпен, перзенттік махаббатпен өлең бесігіне бөліп келеді. Ақын Бауыржан осы қасиетті жерде дүниеге келді. Ата-анасынан тәлім тәрбие,
Ұстаздарынан білім алған бозбала Бауыржан арманшыл болып өсті. Алдына үлкен мақсат қойып, алыстағы Алматыға аттанып, армандаған оқуына түсті. Қызылқұмда бүлдіршіндей бір қызға ғашық болып, бақыт құсын алақанына қондырды. Өмір бойы бітпейтін жұмыстан қолы қалт етіп босай қалса Бауыржан, Қызылқұмдағы анасы Жаңылға, бауырлары Бақыт, Ержан, көп жандарға асығат. Көзден кетсе де көңілден кетпейді демекші. Әкесі Серікбай елінің елеулісі, халқының қалаулысы еді. Ұзақ жылдар бойы Шардара совхозында бөлім меңгерушісі, ауылдық кеңестің төрағасы болып абыройды еңбек етті. Еселі еңбегі бағаланып, кеңес дәуірі кезіндегі ең жоғары марапаттың бірі Октябрь революциясы орденімен наградталды. Өмірге, жыр әлеміне тұнып тұрған сағынышпен келген Бауыржан Қарабеков өзіндік қолтаңбасы бар ақын, үлкен талант иесі. Ол алдағы уақытта да жүректен шығып жүрекке жететін өміршең, сыршыл, әсем жырларымен қазақ оқырмандарын қуанта беретін болады. Өзіндік ғұмыры, тағдыры бар қазақтың талантты ақыны Бауыржан Қарабековқа арналған бүгінгі хабарымызда ақынның ғұмыр дария өлеңмен аяқтағанды жөн көрдік. Ғұмыр дария, бір баттым да бір шықтым, арасында қуаныш пен қырсықтың. Сәл мұңайттың, көздің жасын ыршыттың, беу ғұмырым, еріміңде тұншықтым, жөндей боп ширатылып ұршықтың. Ғұмыр дария, қайран менің ғұмырым, үрлеп үшкен тұнығыңның тұнығын, құлдыраңдап қырды ойнаған құлының, желетіне қадап кеткен шыбығын. Ғұмыр дария, қайран менің ғұмырым. Ғұмыр дария, қайран менің күндерім, қайда жүрсем өзіңменен бірге. Өлең өріп өрек бүгін түндерім, мұнарасым мұнартатын мұң бедің. Ардың ба, таныдың ба, кім дедің? Ғұмыр дария, толқындары жырағын, сені көріп қуандым да жыладым. Бақытымның жақтым сосын шырағын, жүгірдім де сүріндім де құладым. Батыраштар басқа соққан құламын. Ғұмыр дария, менің аппақ айдыным, сені көрсем жоғалады қайғымың. Естелік боп еске түсер тай күнім, алқынамын, алдым бермей бәйгенің. Сайран ғұмыр, қайран ғұмыр, байлығым.